Армысыздар, құрметті Қазспорт арнасының көрермендері, құрметті волейбол жанкүйерлері. Волейболдан әйелдер командалар арасындағы Қазақстан Республикасының 31-ші чемпионат ұлттық лига плей-офф ойындары Алматы қаласы Достық спорт кешенінде өтуде. Бүгінгі күнге жоспарланған бірінші кездесу Айқара Көз және Қарағанды командалар арасында өтпек. Екі команда кеше ширек финалдық ойында жеңілді және енді 5-ші орын үшін күреш жүргізетін болады ары қарай. Қарағанды командасы Нұрлан Садықов бас бапкер және команданың құрамы экрандарыңызда. Міне, кешегі оймен салыстыратын болсақ, негізгі құрамда өзгерісі жоқ. Кеше негізгі құрамда Жетісуға қарсы алаңға шыққан ойыншылар бүгінде ойында бастайды. Элеонора Кушнирова 30 жаста, бойы 1,81 сантиметр, ойын басталды. Алғашқы шабуылды ұйымдастыратын Айқара Көз және Зарина Мубаракзиянова бірінші кезеңдегі бірінші ұпайды алып берді өз командасына. Екатерина Жданова. Здесь хорошо было для приема, нужно было сразу решать в этом моменте. Не получается, и ответный выстрел, но в аут. Бір емес, бірнеше сет пойнт қазір Айқара Көз командасында. Юлия Якимова шықты алғы шепке. Тосқауыл керек қазір. Тосқауыл бар және Хаджоглу өзі қателесті шабылды. Бұл бірінші кезеңдегі соңғы ұпай еді. 25-16 Айқара Көз есепте алға шықты 1-0. Тамаша ойын, өте жарқын ойнады. Ешқандай өзгеріс жоқ құрамда. Негізгі құрамда ойынды бастаған ойыншылар алаңда. Ойын жалғасады. Ойын жалғасады және екінші кезеңдегі бірінші ұпайды тағы да Айқара Көз алды. Ей, старт. Ей, деп айтуға болады сенің түрі. Доктор қабылдай алмады қазір. Анастасия Ростовщикова қателескен еді. Жорба. Қабылдады, Хаджоглу шабуылдады. Площадки для того, чтобы завершить этот момент. Пока 13-14. Подача Айкара Көз, достают. Да, Баткульдиной нужно было переводить, что она и сделана. Здесь нужно перетерпеть, переводить. Хорошая атака у Караганды, но блестящий в защите. Браво, Айкара Көз. Они на предыдущем розыгрыше выстояли. Ну, я не знаю, станет ли большой неожиданностью, если сегодня Айкара Көз выиграет. Ну вот, игра показывает, что Айкара Көз, по крайней мере, собранный, да, в атаках и в защите. Значит, два не перевалился. В Садыкова пошла атака. Ну, а что было делать? Ждановой. Мяч увидела. И теперь своя подача. Вот у Атаева. И все. 2-0. 2-0 в пользу команды Айкара Көз. 26-24. Закрывают они вторую партию. Должны были делать это гораздо раньше, но в конечном итоге это не имеет никакого значения. Они ее выиграли. Да, 2-0 Айкара Көз, но здесь вопрос концентрации. Нельзя впредь такого допускать, когда у тебя такое громадное преимущество и так близко подпускать соперниц. Бәрі-бір ары қарай 25-ші және 26-ші ұпайда Айқара Көз жеңді. Есеп 2-0 болған еді. 3-ші кезең басталды.
Қарағандыға енді қателесуге болмайды. Және олар өте қарқынды бастады. Үшінші кезеңді 1-0. Олай Қаракөз түсінік түш кезең қорытынсы бойынша ойын жеңіп алу үшін барын салады қазір. Вот у Атаева. И вновь плюс один у Айкаракос. На пути мяча Сивальню оказалось. Вот сейчас смена на Шанина. Шанина на защиту. Ну и Ваут Якимова подает. Тут же на скамейку отправляется и Садыкова. Да, ойыншылар сәл тынышталдырып алу үшін алынғанда таймаут шығар. Тоқта қабылдаймыз. Не шабылдаймыз дейді. Маусым барысында командалар бірнеше рет кездесу түсінікті. Айқаракөз Қарағандыны жеңбеген маусымда Алтай міне плей-оффа келген тұста. Айқаракөз Қарағандыны жеңді. Және олар дәл осы плей-оффта есепте алға шықты 1-0. Ары қарай командалар арасындағы ойын жалғасады. Плей-офф ойындары жалғасады. Ертең екінші кездесу бар. Бірінші серияда бүгін жеңімпаз Айқаракөз командасы болды. Назарларыңызға мың рахмет, құрметті достар. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Сау, сәлеметте болыңыздар.